Армысыздар, құрметті телекөрермендер, бүгін біз ұлт пен рух бағдарламасының кезекті қабарында қазақтың ұлы ойшылы Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына байланысты әңгіме қозғайтын боламыз. Ақынның мұрасы туралы сөздер айтылады. Бүгінгі қонағымыз Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінің қауымдастырылған профессоры, филология ғылымының кандидаты, әдебиеттанушы, абайтанушы Сайлау Қожағұлов. Студияда Ахмет Кендірбекұлы. Я арнамызға қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, өте жақсы. Бүгін біз енді ұлы Абайдың рухын тербететін боламыз сіз екеміз. Биылғы жылы өзіңіз білесіз. Ұлы Абайдың үлкен мерейтойлық жылы жалпы. Президентіміз Тоқаев үлкен мақала жазды. Бағдарламалық мақала жазды. Қазір республика бойынша мерейтой комиссиясы құрылып, үлкен жұмыстар жүргізіліп жатыр. Міне облыста да бізде осы әр журналист өзінің хабарында осы Абайды халыққа таныстырсақ деп әдейі бүгін сізді шақырдық. Сіз ұзақ жылдардан бері абайтану курсын оқытып білесіз, жастарға тәрбие беріп білесіз, үлкен білікті ұстаз, тәжірибелі маман ретінде, абайтанушы ретінде бүгін арнайы шақырып отырмыз. Жалпы Абай енді құбылыс қой. Оны бірінші, ең алғаш үлкен баға берген Ахмет Байтұрсын өзіңіз білесіз. Қазақтың бас ақыны деген сіз. Бұрын соңында ақындар болған шығар. Бірақ мен өзім танып білімімде қазақтың бас ақыны Абай Ибрахим Құнанбаев деп баға берген еді. Енді бірақ сонда мынандай сөз айтады, бағдарламалық сөз. Біз Абайды толық танып білуіміз керек деп ол кісі айтады. Міне содан бері қанша ғасыр өтті деп айтсақ артық болмайды. 13 жылда айтқан ғой. 13 жылда айтқан, ғасырдан астам уақыт өтті. Біз содан бері ұлы Абайды танып біліп болдық па деп алғаш сұрақ сізге қойғым келіп отыр. Әрине Абайды алғаш танытуға үлкен жол ашқан алаштың зиялылары Әлихан Бөкейхановтан бастап Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Дулатов, Мағжан Алтын Хәкім Абайға деген керемет өлеңін жазды. Міне сол 1913 жылғы жаңағы қазақтың бас ақыны дейтін мақаласында Байтұрсынов айтады, қазақтың баласы Абайды тегіс танып толық білуі керек дейді. Әуезов осы абайтану ғылымының негізін салды. Кереметтей Абай жолы дейтін роман эпопеясын жазды. Абайдың тарихи өмірінде, Абайдың бүкіл шығармашылық мұрасында, Абайдың көркем бейнесінде жасап шықты. Онан кейінгі де біздің алдыңғы толқын ағалар, ғалымдар үлкен осы абайтануға зор үлес қосты. Дегенмен кеңестік кезеңде идеологияға қатысты Абайдың мұрасына деген әртүрлі көзқарастар болды. Мысалы, кезең-кезеңмен түрлі. Кезең-кезеңмен болды. Мысалы, 30-шы жылдардың ішінде Мұхтар Әуезов Абайдың ақын шәкірттері деген тұжырымын ұсынды. Бұнда Абайдың маңайындағы ақындар туралы айтты да, сонан кейін Абайдың ақындық нәр алған мектебі туралы айтты. Міне осы екеуіне келгенде, себебі сол кезеңде жазылған Шәкәрім, Көкбай, Әсет, әріп ақындар туралы заман саясаты басқа көзқараста болды да, бұлар жайлы айтылмады. Осы Абайдың ақын шәкірттері дегенін кәдімгі диссертация қорғаған менің ұстазым Қаймұхаммед Қанұлы, ол кісі Мұхтар Әуезовтің шәкірті, сол кісі сотталып кетті. Кезінде. Сонан кейін екінші жағы мынау Абайдың нәр алған мектебі дегенде, біз Әуезов үш мектебін бөліп айтады ғой. Ең бірінші рухани нәр алған мектебі ол біздің қазақтың ауыз әдебиеті. Абайдың маңайындағы ел сол кезеңдегі. Ол енді би, шешен, әрқайсы төгіліп тұр. Шынды керек. Міне сол ортада өсті. Екінші ол шығыс әдебиеті. Міне осы шығыс әдебиеті деген келгенде, тағы да біздің алдымыздан космополитизм дейміз, сол кездегі идеология тағы да бөгет болды. Өйткені панисламизм, пантюркизм деген сол кездегі бір ағымдарды ойдан шығарды саясат. Осы жайлар дұрыс зерттелмей қалды. Бірақ міне тәуелсіздігімізді алдық. Абайды зерттеуге жан-жақта жол ашылды. Абайдың шығысқа қатысының басылы ислам философиясында деп айтады Әуезов. Сол ислам философиясына қатысты, дінге қатысты, өткенде президентіміз айтқан толық адамға қатысты тұжырымдары қазір жан жақты терең зерттеліп жатыр. Әрине, бірақ Абайды осы міне
болдық, танып біттік деген сөз айты ол әвестік болады. Себебі 60-70 жылдардың арасы ішінде біздің бір үлкен ағаларымыз болдық емес бабай зерттеп. Иә, деген сондай ұшқары пікір айтқан. Соны Қай Мұхаметқан байтатын, абай деген мұхит емес па? Оны қай уақытта тауысып боласың деп. Жалпы енді мен өзімде Мекемтас Мырзахметтің шәкіртімін жалпы, өзім. Жалпы абай тану үлкен ғылым ғой, терең ғылым. Бірақ абайдың бүгінгіге шейін жұмбақтары өте көп. Соның біреуі мынау заманға, қоғамға байланысты бір сізге сұрақ қойғым келіп отыр. Мына мысалы 25-ші қара сөзінде айтады екен, өзіңіз білесіз, орысша оқу керек, хикметті, малды, өнерді, ғылым бәрі орыста тұр деп айтады. Енді Құнанбай да абайды орысшылсың деп оған мін тағады, сен орысшылсың деп. Осыған байланысты осы абайдың көзқарасын қалай қазір түсіндіруге болады? Әрине, тәуелсіздік кезеңінің басында біз осындай бір ұшқар пікірлерге де бардық. Мүлде соның барлығынан бас тартып, абайдың жаңағы орысқа қатысты айтылған дүниесінен абайдың мұрасын оқып отырсаңыз, абай жастарға Салтыков пен Толстойды үлгі тұтады. Қараңыз, өзі Лермонтовты, Пушкинді, Крыловты аударады. Енді соны аударып, соны үлгі тұтып отырған абайды бір жақты сынауға немесе қарсы қойға болмайды. Абай орыстың ғылымын, білімін бәрін оқыды ғой. Жаңағы үшінші мектебі дегенде осы орыс және батыс әдебиеті ғой. Оны өз білмей айтып отырған жоқ қой. Оны бір саясатқа қатысты айтып отырған жоқ. Ол шынайы дүние. Қанша тілді білсеңіз, адам соғырлы мәдениетті. Солай ғой. Сондықтан білімді, интеллекті жоғары. Сондықтан ана абай орыстың тілін оқыды деп бізге солай айтқан деп айту, менше ол қателік. Екінші, абайдың айтқан сөзін біз жаңа қара сөзіндегі сөзі ғой. Мынандай ойы бар дейді. Ол жеңген, біз жеңілген ұлтпыз. Сондықтан олармен тереземіз тең дәрежеде тұрып сөйлесуіміз үшін бізге мына білу керек. Мен кейде ойлаймын, енді бізге осы абайдың сөзін Қазақстанда тұратын халықтарға айту керек. Міне мынау тәуелсіз мемлекет. Міне оның тілін, мәдениетін оқы, біл деп тұрсыз. Бұл енді көптеген өткендегі, мысалы Қордайдағы қақтығыстарда да осындай кейбір білімсіздіктердің шеті білініп жатыр ғой, жасыратын түк те жоқ. Ассамблея жұмысының кемшіліктері, мысалы айтқанда біздің ұлттық идеологиямыздың сәл төмендігі. Осы біз абайды, жалпы абай шығармаларын ұлттық идеологияға айналдыра алмай жатырмыз ғой. Соның кесірі. Абайда бәрі бар ғой, өзіңіз білесіз ғой, бәрі тұр. Достықта тұр онда, мейірмандықта тұр онда, иманда тұр онда, білімде тұр онда, оқуда тұр онда. Дегенмен өткенде өзіңіз айтып қалдыңыз жаңа сөзіңізде, президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев абай туралы үлкен мақала жариялады. Сонда толық адам деп жаңа айттыңыз, толық адам деген идея жөнінде тарқатып айтты. Жалпы енді абайдан хабар жоқ адам толық адам немесе жарты адам немесе үш сүйеу деген мәселелерді біле бермейді ғой. Сондықтан толық адам туралы тұжырымдамасы жөнінде айтып берсеңіз, неліктен толық адам, қандай адам толық адам деп айтуға болады? Толық адам деген жалпы анау философияның атасы Сократ, Платондардан бар, Конфуцийдің ілімінде де бар. Жаңағы толық адамның өзін анау жетілген адам, совершенно мудрый человек дегенде, сонан кейін жақсы адам деп айтылады Конфуцийде. Ол енді кәміл адам дейді. Иә, ана ақылы толық не адам, жақсы адам, батыл адам дейді. Ол бойында қайраты күшті адам. Сол жаңағы дао ілімінің негізінде де бұлар бар. Толық адам, кәміл адам. Сонан кейін арабта да тың несінде кәмили инсани деген, Иранда, парсыларда ол жаман мәртілік деп айтылады. Ол енді адам болудың шындығында анау біздің алғашқы қазақтың адам бол деген сөзі ғой. Міне соны таратып берген кезде бойымыздағы қандай қасиеттер бізге керек? Жанның азығы қайсы, тәннің азығы қайсы, қайсы біздің тәнімізді, жаңағы нәпсімізді қанағаттандырады, қайсы рухани ішкі жан дүниемізді рухтандырады. Жалпы енді абайдың тағдыры күрделі ғой, былай қарасаңыз. Абай тек қана ақын болып өлең жазып отырмаған ғой, билікке араласқан, өзіңіз білесіз, болыс болған, би болған. Ал ол енді өзі болыс болған адам, өзі би болған адам өлеңдерінде болыстар мен билерді сынайды абайдың қайраткерлік дәрежесі жөнінде.
ел басқарудағы жарайшы үшінде айтып берсеңіз. Абай семейде медреседе шұлы оқытта, приходская школда 4 ай оқыды. Бар білім. Иә, абай өз ескітам деген жерде басында алғашқы молладан хат таныған ғой. Бірақ сол ауылдағы молалардың өзі Мүрсейіт Ғабитхан дегендер, ол үлкен оқыған молалар болған. Абайдың шығармасын бізге жетуі сол молалардың сауаттылығының, білімділігінің арқасы ғой. Енді оқып келгеннен кейін 13 жасындағы Абайды елісіне араластырып жүрді ғой. Жұмсады Сүйіндікке. Мына сөзімді жеткіз. Жауабын алып кел. Баланы тәрбиелеудің. Қандай тәрбие? Баланы тәрбиелеудің бір ерекшелігі ғой. Абай содан араласты, 20 жастағы Абай болыс болды. Қоңыр-көкше деген елде. Болыс болды, Абай мына Бейсенбай Байғалиевтің мынадай Абай жайын архив деген еңбегі бар. Мұрағат деректерімен дәлелдеген. 12 жыл болыс болған, 6 жыл 2 сайлау би болған. Деп, бірақ кейіннен Семейдегі Абай мұражайының қызметкерлері Жандос Әубәкір деген директор бар. Солар омбыдан тағы бір құжаттатқан. Сонда Абай 15 жыл болыс болды. Барлығы. Иә. Абайдың 6 сонда 21 жыл бойы қайраткерлік арнаған. Білді енді қараңыз. Өзі 20-дан араласса 41-42 жасына дейін Абайдың өлеңін жазуының өзі содан кейін ғой. Елісінен кішкене бас тартып, бірақ Абайды қараңыз. Ол болыстыққа өмірдің керемет мектебінен өтіп барып жазылған ғой бәрін. Әрине, адам өз бойынан бәрін өткізді ғой. Енді қарап отырсаңыз, Абайдың болыс болуында оның жеке басының өзінің соған билікке деген керемет ұмтылысы емес, мүмкін жас кезінде болған шығар. Кейіннен Абай тоқтай бастаған. Бірақ орыс жаңа Ояз басшылары Абайды кәдімгідей тағайындап кеткен, сайламай тағайындап кеткен жерлері бар. Мысалы, Шар съезі, Қарамола съезіне Абайдыға мына Шыңғыс болысының құрметті қазағы деген атақ беріп, соған айтқан міндетті түрде бару керек. Анда төбе би болады. Көрдіңіз бе? Оны облыстың жаңа Ояздың бастығы шығармайды екен. Оны генерал губернатор шығарады екен. Жаңағы атақты сол береді екен. Сонда қараңыз, Абайға деген көзқарас айтады ғой. Мынау өзінің ортасынан басы озық туған адам екен. Абайдың білімін, оның барлық жан-жақты қабілеттілігін мойындаған ғой. Иә, орыс еліне де, басқарушыларына да елдің ішіндегі біраз тыныштық керек. Тыныштық керек, әрі пайдалану керек. Пайдалану керек қой. Соның барлығын жасатқан. Енді шындығында Абайдың осы істеген қызметінде мынау халыққа, елге деген жақсылығы, өйткені естеліктердің көбінде бұл енді жазылады. Кімге қандай жақсылық жасағаны, жаңа ұрыны тыйғаны, жалшы малшыларына қалай қарағаны, жоқ жітікке қалай қарағаны, оларға қандай көмек бергені, барлығы болыс бола тұрып, би бола тұрып, Абай осылардың барлығын шешіп берген. Абайдың жалпы өмірін айтып жатырмыз ғой. Жалпы өзіңіз білесіз, белгілі ғалым Тұрсын Жұртбаевтың мынандай сөзі бар екен. Жалпы Абай жолындағы Абайдың өмірі мен нақты Абайдың өмірін халыққа мен түсіндіруім керек. Жазуым керек, соны жеткізуім керек деп айтады. Бұл да қандай бір сыр жатыр. Неге мынау тарихи тұлға Абай менен кейіпкер Абайдың арасында осындай айырмашылық бар? Неліктен солай? Тұрсын Жұртбай өте мықты ғалым, терең ғалым. Сонымен қатар ол да сол Абай елінде өскен азамат қой. Бұл жердегі айтылатын мәселе, Тұрсын Жұртбай айтып та айтады, Абайдың өмірін ойласам жылағым келеді дейді. Ол шындық. Өйткені жаңағы 20 жылдық қызметте болған уақыты Абайдың басына не әкелмеді? Айтады, мен ішпеген у бар ма дейді ғой. Бас-басына би болған өңкей қиқым, немесе жаңағы өздеріңді түзелер дей алмаймын, өз қолынан кеткен соң енді өз ырқың дейді ғой. Қолынан ырқы кеткен ел, билігі жоқ болыстықтан басқа. Солардың барлығынан ортадан қиындық көрді. Жаңа дұрыс шешімді халық бір қабылдамайды ғой. Әділетті шешімді барлық жерде бірдей қабылдап түсіне ме? Сондықтан осыған қарсы, Абайға қарсы жасалған көп қиянат болды ғой. Жүрегім менің қырық жамау қиянатшыл дүниеден дейді. Көңілім қалды достанда, дұшпаннан да, алдамаған кім қалды тірі жанда?
алыс жақын қазақтың бәрін көрдім, бірлі жарым болмаса анда-санда. Міне осы ел ішінің жағы дау шарын, ел мінезіндегі осындай қыңыр қисық дүниелердің бәрін абай көріп, соған қарсылық. Бірақ кім ұқты сөзін? Кім тыңдады? Егер, мысалы, Мұхтар Әуезов қазіргі кезде абай жазатын болса, мысалы, саясатпен, Далгополовта, Михаил соларды ұстаз тұтқан, басқаша жазар ма еді, қалай жазар еді? Қай Мұхамедханов айтатын. Абайда Мұхтар Әуезовте әлі екі том кітаптың материалы қалып қалды деп. Ол бір мәселе. Екінші жағы, Әуезов өз жүрегінің түбіне терең бойлап, Абайдың басынан өткен дүниенің барлығын білді, сезінді. Бірақ бұл көркем шығарма деген бір бөлек мәселе. Абай тарихи біздің алғашқы тарихи роман эпопеямыз болғанымен, біз Абайды елге үлгі өнеге тұтып көрсетуіміз керек қой, бейнесін. Сондықтан бұл жерде біз Абайдың басынан өткен барлық оқиғаның ішінде тұрған жоқ, тұмып тұрған жоқ. Кейіннен Рамазан Тоқтаров Абайдың жұмбағы деген роман жазды. Ол жерде көп мәселе бар. Тарихи шындық пен көркемдік шешімнің сәйкес келе беруі заңды емес. Шарт емес дейсіз ғой. Шарт емес ол. Сондықтан Абайды әуез биікке көтерді. Заманның талабына сай, кейінгі ұрпаққа үлгі, өнеге етіп көрсетті. Ал өміріндегі барлық істелгеніс, Абай өзі айтады, ойға түстім қол толғандым, өз мінімді қол қалдым дейді. Сонда айтады, анау бойымдағы мінім таутасынан аз емес, аршып алып тастағы құдықтағы саз емес. Катарсис деген ұғымды айтамын мен, философияда, логикада жалпы бар. Бұл адам өзінің басынан барлық осындай қиындық, әртүрлі трагедияны өткізгеннен кейін тазаруы адам. Абай солған жеткен, тазарған. Сонан кейін мына барлығы, бағанада айтылғандай, өмірдегі көргенің, жақсылығың, жамандығының барлығы. Өмір дүние дегенің ағып жатқан су екен. Жақсы, жаман көргенің ойлап тұрсаң ол екен дейді. Шын ғой. Сондықтан мен ішпеген ол бар ма дейтіні осыдан ғой. Бұл Тұрсын ағамыз оны жай айтып отырған жоқ. Ол шындықта айтып отыр. Өйткені қазір тарихта бәрі жазылып жатыр. Абай өзі де айтады ғой. Жанна д'Арк деп айтамыз ғой. Иоанна деп өз нақты айтылады. Иоанна д'Аркты отқа өртеген. Иса пайғамбар дарға асқан. Пайғамбарымызды түйенің боқтығына көмген. Кім еді? Көп. Абай да сол көптің ішінде өсті. Сол көптің залалында көрді. Бірақ Абай бәрібір көптің залалын көре тұрып, көпке топырақ шашпайды. Ол үйткені көптің қамылын әуелден тәңір ойлаған. Ал енді неге көпке топырақ шашпаса да Абайдың мысалы, Абай жалпы өлеңдерінде қазақты керемет сынайды ғой. Ал енді сол мін, сол қазақты сол ғасырда сынаған мін, қазіргі мен салыстырмалы түрде айтсақ, сол міннің бәрінен құтылдық па, құтылмадық па? Абай қабырғасы қайысып тұрып сынады ғой, жаны ауырып сынады. Сын түзелмей, мін түзелмейтін болды ғой. Көрсетті әдебиет өмірдің айнасы десек, сол көрсін ана түрлерін деді ғой. Міне алаштың алғашқы мынау рухын жаныған Абайдың шығармашылығы. Оян қазақ деп теге айтқан жоқ қой. Енді жаңағы сіздің айтқан негізгі бүгінгі күнде ол Абай неге мәңгілік дейміз, шығармашылығы мәңгілік. Ол қай ғасырда болмасын, қай кезеңде болмасын, қайындай біз қоғамдық формацияда өмір сүрмейік, осы мінездер бар. Оның формасы ғана өзгеруі мүмкін. Сол мін қалады дейсіз ғой. Иә, кешегі Абайдың айтқан кейбір міндерінен бүгін асып кетпесек, мысалы балаларға да оқытатын қанағат, рахым ойлап қой, мына мақтаннан аулақ жүр, өсе өтіріктен аулақ жүр. Қазір қанағат деген сезім бар ма бізде? Әрине жоқ. Қоймаймыз ғой ешін нәрседе. Мәселе, иә. Кімге рахымшылық жасаймыз? Әрине, елдің бәріне топырақ шашу болмайды ғой. Құндылықтарыңыз да жойылып барады. Құндылықтар жойылды. Құндылық өзгеріп кетті. Бұрынғыдай емес. Енді мақтан. Қазір мақтанбайтын адам бар ма? Мақтанбай десеңізші.
Соны мақтан дегенде, дайыр жүрездейміз бұл мақтанға. Бәрін сонында, соны түсінбейміз ғой. Мені мен, мен, мен дегенде қазір енді тіпті махамбеттен асып кеттік қой. Бұл қай уақытта болмасын, бұл мінез бар. Бірақ енді осыны білім мен алған, терең білім алған адам ол мәдениетті, ол иманды. Өйткені бізді түзейтін осы кітап. Барлық ғылым кітапта дейді ғой абай, ерінбей оқып көруге. Ал күнделікті тіршілігіміздегі, пенделіктегі істерімізде әрине көп дүние бар ғой. Сәке, мына бүгінгі әңгімемізде біз абай таусылмайтын сияқтымыз. Сондықтан тағы бір хабарда жалғастыратын шығармыз деп ойлаймын. Абайға ден қою үшін адамда бір жақындық болу керек ол абайға. Мен енді сіздің абайға қалай ден қойдыңыз? Мынау ғалым болғаннан кейін, ғылым саласына дендеп қойғаннан келдіңіз мүмкін. Екіншіден сіз енді топырағыңыз бір ғой абай менен. Бұл жағынан қандай жақындық бар? Қалай келдіңіз абайға? Кімдерді ұстаз тұттыңыз? Менің ол өскен жерім абайдың ауылы. Құндызды деген ауыл, сол Құндызда шет деген, Құндызды шет деген жер, сол жерде де абай кезінде билік құрған, болыстық құрған. Сосын енді ол емес, мәселе ол кезде оны бізге олай оқытпаушы еді ғой. Біз мектеп бітіргенде 20 өлеңін жаттап отырдық. Иә, жаттыңыз. Абай жолын оқу міндет болатын. Енді оны оқыдық мен 8-ші кластан бастап, сол абай жолын оқыдым. Шыны керек, өлеңдерін жаттадық. Бұл да емес. Кейін жоғарғы оқу орнына түскен кезде менің ұстаздарым енді Қай Мұхаммед қанша нағыз абай танушы деп сол кісілерді айту керек. Сонан кейін мынау атақты мәшһүр Жүсіптің немересі Қуандық Фазылыш, мәшһүр Жүсіп деген кісі осы қайтыс болды. Кейін қазіргі мынау абайдың ақын шәкірттері деген сол әуезов қалаған негізін қалаған нені Қай Мұхаммед қанша жалғастырса, бүгінгі күнде сол Семейде Еспенбетов Араф Сләмұлы деген біздің деканымыз болған ұстазымыз бар, ғылым докторы, профессор. Сол кісі әрқайсысын жеке жеке тақырыпта қазір кандидаттық қорғаған, докторлық қорғаған шәкірттері бар. Солардан білім алдым. Сонда Қай Мұхаммед қанып айтатын жаңағы дүниелердің барлығын. Ол кісі мынау сол заман кеңес дәуірінің саясатынан, идеологиясынан көп қаймықпайтын, шындықты айтатын. Әлі ана Байтұрсыновтың айтқан сөзі келеді, Міржақыптың айтқан сөзі келеді. Ол кеңес заманының өзінде айтатын дейсің. Сондай мәселелерді айтатын ол кісі. Енді содан бекен, енді ол емес, жалпы абайдың шығармашылығымыз әдебиетке құмарлық болғаннан кейін, шығармашылығын оқығаннан кейін, оны мен біз де бала кезімізде құр жаттап оқитынбыз. Ана ұстаздарымыз әр жолын түсіндірген кезде оған қызық. Енді кейін жоғарғы оқу орнына келгеннен кейін абайтану деген сол 92-ші жылдан бастап оқыттым. Сіз қалай ойлайсыз, осы жалпы абайды әрбір қазақ тануға тиіс қой, жаңа Байтұрсынов айтпақшы. Біз мемлекеттік идеологияда бұл кісінің барлық тұжырымдарын қолдануымыз керек сияқты. Мен оны айттым да, бір жерде жаздым да, бұл біздің идеологиямыздың темірқазығы болу керек. Ал енді бүгін келіп бізбен бірге сұхбат құрғаныңызға үлкен рахмет айтамыз. Жаңа айттық, абай теңіз оны таусы мүмкін емес. Сондықтан биыл енді абай жылы ғой жалпы. Абай жылы болғаннан кейін біз абай туралы бірнеше хабарлар сізбен жүргіземіз деп ойлаймыз алдағы уақытта. Енді соңғы кезде ел арасында болсын ғалымдар көтеріп жатыр, жалпы басшылар көтеріп жатыр, жалпы бүкіл жоғарғы оқу орындарының кәсіптік деңгейіне қарамай, алатын мамандығына қарамай осы абайтану курсын кіргізу керек деген әңгіме шығып отыр. Бұл жөнінде не айтар едіңіз? 2012 жылы біздің білім және ғылым министрлігінің бір үлкен жарлығы шыққан. 9-шы, 10-шы, 11-ші сыныптарда оқыту. Бұл оқытылып жатыр. Мен жоқ, басқа мысалы айтқанда аграрлық институтта, басқа мал дәрігер институтта бәрінде абайтануды оқыту керек деп жатыр. Оқыту керек. Өйткені абайтану адам тану. Шыны керек өзіміз тану. Жақсы сөзбен осы жалпы қорытындылайық. Абай тану, адам тану. Бәріміз абай таниық және абай арқылы жақсы адамдарды тани білейік деп бүгінгі сөзімізді аяқтайық. Келіп сұхбаттасқаныңыз үлкен рахмет. Еңбегіңізге жеміс тілейміз. Алдыңыздан мыңдаған білімді шәкірттер түлеп ұша берсін деп тілек айтқымыз келеді. Құрметті көрермен, бүгін бізбен бірге болған Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінің қауымдастырылған профессоры
филология ғылымының кандидаты, әдебиеттанушы, абайтанушы Сайлау Қожақұлов. Өмірдің осындай тамаша сәтінде, аман-есен жүздесейік дейді дәрбетінде. Ұлтымыз рухты, рухымыз мықты болсын ағайын.